Сәлеметсіздер ме, достар? Мен Қайырлап Ұлболсын Қуандық қызы, қосымша білім беру педагогы. Жетіқара қаласының балалар шығармашылық мектебінің пішу және тігу студиясының жетекшісі боламын. Бүгін біз сіздерме осындай шашқа арналған, балаларға арналған, қыз балаларға арналған осындай әдемі бұйымды жасаймыз. Яғни бізге ол үшін шаблондарымыз, фетр матасы, түрлі түсті резинкамыз және ыстық желіміміз керек. Және де осындай әдемі моншақтарды пайдалансаңыздар болады. Біз ол үшін алдымен осындай шаблондарды қалай жасаймыз? Бізге керек қағаз. Осы қағазды ортасынан бүктейміз. Бүктедік. Енді келесі кезекте біздер жай ғана фломастермен жүрек тәрізді гүлдің суретін саламыз. Дәл осылай. Міне, үшінші номерлі, міне, кішкентайды салдық бірінші, екінші, ортаңғы, екінші номерлі, міне, ортаңғы бөлігі, енді ең үлкен гүлдің суретін саламыз. Жүрекше тәрізді, көріп тұрғандарыңыздай, бұл үшінші номерлі, міне, үшінші номерлі. Келесі кезекте осыларды қиып аламыз. Міне, біздер енді осы шаблондарымызды матаға түсіреміз. Яғни, матаның шетінен бастаймыз, гүлді бастырып шығамыз. Барлық бөлшегін бастырып, қиып аламыз соңында. Бұл басқа шашқа арналған бұйымды жалғыз гүлден емес, әртүрлі көбелектер, өздеріңізге ұнаған жұлдызшаларды пайдалансаңыздар да болады. Өздеріңіздің қиял ғажайыптарыңызда орындауларыңызға болады. Біздер міне бастырып алдық. Келесі кезекте біздер қиып аламыз. Барлық бөлшегін қиып аламыз. Міне біздің үш бөлігімізде, үш гүліміздің бөлігі де дайын болды, қиып алдық. Енді келесі кезекте біздер міне резинкамызды көрсетеміз. Бұл резинканы қалай аламыз? Бізге сантиметрлік таспаның көмегі керек. Яғни бас өлшемін аламыз, сол арқылы біздер резинканың ұзындығын аламыз. Міне, 50 сантиметрлік резинка керек. Енді келесі кезекте біздер осы резинкамызды тігіп аламыз. Яғни бізге ине жібіміз керек. Көктеу тігісімен ине жібімізді тігіп аламыз. Екі бұршегінді айқастырып алдық, келесі кезекте осылай төрт бұрышты қылып барлық жерін тігіп шығамыз. Міне осылай тігіп жатқанда жіптеріміз байланып қалуы мүмкін, шимайланып. Сол кезде асықпай, абдырамай тіге берулеріңізге болады. Мысалы жіпті қарттың қыры тартуға болады. Тек үзіліп кетпесін. Міне байланып қалды, көріп тұрғандарыңыздай. Жай ғана тартамыз. Міне біздің резинкамыз тігілді, дайын. Келесі кезекте біздер ыстық желімен барлығын желімдеп шығамыз. Яғни әр бөлшекті өзінің орнына қоямыз. Осы арқылы клейлейміз және желімдейміз. Енді келесі кезекте біздер гүлімізді жабыстырмас бұрын бірінші біздің тіккен жерімізді
сол гүлден жасалған матаның қалдығына желімдеп шығамыз. Яғни біз ол үшін керекті көлемде қиып аламыз. Бірінші өлшеп алайық. Мысалға осы жерге дейін артығын қиып тастаймыз. Енді осы кезекте біздер жайғана ыстық желімді пайдаланамыз. Сол кезде біздің жасаған бұйымымыз әдемі сәнді болады. Мысалға осылай желімдеп шығамыз. Міне, дайын. Біздің тіккен жеріміз көрінбейді. Келесі кезекте мысалға жылжып кетпеу үшін арт жағынан да жайғана тамшы тамызып желімдейміз. Енді біздер гүлімізді жасайық. Яғни гүліміздің әр бөлшегін тек ортасынан ғана желімдейміз. Шамалы жағамыз желімнен. Келесі кезекте үшінші бөлігінде дәл солай желімдеп аламыз. Енді гүлдің ортасын. Яғни біздер осындай әдемі моншақтарымызды, полубусиналарымызды пайдалансақ болады. Желімді жағамыз. Ортасына желімдедік. Келесі кезекте резинкамызға міне дәл солай желімді жағамыз. Гүлімізді жабыстырамыз. Міне шашқа тағатын осында әдемі бұйымымыз дайын. Міне біздің шашқа арналған әшекей бұйымымыз дайын. Осылай әдемі жаз келе жатыр міне алдымызда. Осылай тағып шықсаңыздар болады. Яғни бір-бірімізге сыйлық-сыйлы ретінде де беруге болады. Өзіміздің сіңілдерімізге де жасап берсеңіздер өте қуанып қалады. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.